Ура! Күн жұптар жақындаса түспек. Мынаның астындағы ұят позор болып. Көзқарас батылырақ, ал қимыл сенімдірек болмақ. Всегда приятно, когда трогаешь девушку. Белінен стақсы келген шығар. Интимді би жыныстық қарым-қатынаста добавляет изюминку. Но мне не хотелось прерывать этот поцелуй. Асанның бұрынғы әйелімен кездесуі немен аяқталды? Я могу увидеть Хафиза? Және Әметқан Самал үшін қандай құрбандыққа әзір? Kreditler түгел үйдің атын алып falan. Мен одан үй жинайым, заттардың орны өзгертем деп рұқсат сұрамадым. Өз тірлігімді бастадым. Аружан, жанайым. Екеуің дап-дардай қызсыңдар. Мектептен кейін 2 сағат уақыттарыңды бөліп, үй жинай алмайсыңдар ма сонда? Сен далаға шықпайсың, үй жинаймыз екеуміз деген кезде көңіл күйім түсіп кетті. Смотри, қара жаным. Бала мынандай жерде ұйықтамайды. Қара. Қара. Сен құрбыларыңды, сыныптастарыңды шақыршы, сенің қалай тұратынды көрсетейік. Ұят емес пе саған? Сол кезде ренжіп қалдым. Все вещи мокрые, шифонили. Значит, ребенок приходил со школы, одевал мокрый и уходил. Енді үй таза, жинақы болып қалды. Она прям почувствовала вот это, что такое уют. Біз Әметқанмен тауға бардық. Сен ойлайын білесің ба? Şoför turalı bak. Жоқ, мен сені Италияға апарам. Мен сені Италияға апарамын. Білмейсің ба? Білесің ба? Маған өте көңілді болды. Тура балалық шағыма оралған сияқтымын. Не страшны тебе ни дождь, ни слякоть, резкий поворот и косогор, чтобы не пришлось любимой плакать. Крепче за баранку держи, шофер. Мен сен... Абаля. Sen айдайсың ба? Мынау газ біріншісі. Иә. Мынау тормоз, ортан, мынау нұқтылы скорт бұталы. Мынау рөлді істейсің ба? Балаларды байқа. Да, мен отырам, асықпай. Давай, ма. Как вы, ты всем тез шықсың? Ага. Подожди. Бас, соны бас. Мен скорт жасап, арғын, ортаңғысы. Вот это, да? Ол менің санатым БЦ екен білмейді ғой. Бір түк білмейтін адам секілді түр таныттым. Газ берме. Ана, ортаңғысын бас. Вот это. Мынауға. Берме, газ берме. Біз дельфинарийге барамыз деп шештік. Пойдем, сначала оденемся. Сложные вещи. Сначала можно положить, потом можно одеться. Разница в том, что это ребенок. Қазір саябаққа келгенде менен қашып кетпе. Қашсаң, сені сонда тастап кетем. Жылама.
Бірінші теңіз мысықтарының қойылымы болды. Ахат қызға қарады. Дельфиндердің шоу басталғанда іші пыса бастады. Үндемей, сөйлеспей отырып алды. Ахатқа қарағанда маған шоу көбірек ұнады. Кішкене көңіл күйі түсіп қалды. Накула болады деп ойласа дельфиндер екен. Үйде мүмкін анасын көргендіктен еркелейтін болар. Ал бұлай оңаша қалса керемет бала. Жүріңдер. Жоқ, болмайды. Жүр. Пойдем. Он ведет себя только с мамой так. Вот сейчас с мамой встретимся, и он начинает уже все уже состояние превращения в Ахата. Знаете, как Халк, что все одна рука, зеленая, вот эта рука такая ахатовская, вторая ахатовская рука. И он такой весь уже Ахат. И начинает бегать, крушиться. Ну дай ему просто, он будет бежать, Давай. и ты будешь рядом помогать ему, и все. Только осторожно, пойдем. Все, бери, только аккуратно. Ол барлығын өзі істегісі келеді. Сол сәтте просто ему запретили. Ахат жылап қалды. Бүгін күні бойы қайда барғанымызды айтып берші. Ұнады ма саған? Что там было? Дельфиндер мен теңіз мысықтарының қойылымы болды. Шыққан соң саябақта қыдырдық. Ахатқа көп уайымдаған жоқпын, ол даланы жақсы көреді, қыдырғанды жақсы көреді. Кіммен жүрсе де оған бәрібір. Главное, что-то интересное посмотреть, увидеть. Сейчас дадут. Баба, больно, мне больно. Так нельзя. Айғайлап шыңғыруын бастады. Тағы анасын ұрып жатыр. Анасын көрсе болды, өзін солай ұстайды. Мы сегодня будем проводить мастер-класс по печенькам. Сначала у нас тут все ингредиенты. Вот смотрите, мука, яйца, молоко, сахар и масло. Вот смотрите. Сначала мы добавляем масло, яйца. Тетя, да нет. Нет, нельзя. Я помогу. Мастер-класс бастар алдында Ержанның бір эмоциясын көріп қалдым да. Что за фигня деген? Что вы тут придумали деген сияқты ше. Мне это не понравилось. Бүгін Алинаға кішігірім тосын сый жасадым. Біз тауға, бауға бардық. Жүрегім қуанышқа толы болды. Өйткені ол мен үшін өмірімде бірінші рет орын алып жатқан дүниелерді жүзеге асыруда. Бұл тамаша. Өзімде ештеңеден қыспауға үйреніп қалғам. Мұны білгенімді қалайым. Жарай ма? Менің өзіме кететін ақша орта есеппен 200 мыңдай болып қалады. Ладно, до свидания. Сенде ұл бар ғой. Келесі балаңның кім болғанын қалар едің, әлде бұл саған маңызды емес пе? Кімнен екеніне байланысты ғой. Бала туралы сөз қозғауға біздің ара қатынасымыз әлі жете қойған жоқ деп ойлаймын. На данный момент. Сүйетін қызың үшін неге баруға дайынсың? Дәл қазір ана ашыңды бағындыруға қалай қарайсың? Дәл қазір. Мен үшін не нәрсеге бара алатынын тексеріп көру маңызды болды. Қазір оған кішкене ғашық бола бастағандаймын. Мен әрине ғашық болып жатырым деп айта алмаймын. Тартымдылық қана бар. Мен Алинаны баламмен таныстыра алмадым. Өйткені ол қызылшамен қатты ауырып жатыр. Я могу сегодня сына увидеть? Хотел сегодня увидеться с ним. Наверное, нет. Он же ветрянкой болеет. Әрине, кішкене көңілім түсті.
балам жазылған соң міндетті түрде бірге қыдырамыз деп ойлаймын. Ыңғайлы уақыты келгенде онымен таныстырамын. Мен баласымен танысқым келді. Өз тарапымнан ұсыныс жасадым. Біз оны көре алмасақ та жай шармен, сыйлықпен барып, көңілін көтерек деп ойладым. Не болса да бәрібір қуанып қалады ғой. Қызылшамен ауырған баланы бүкіл қаланы айналып апара алмайсың ғой. Ал енді арнайы келіп, 5 минутқа болса да оның көңілін аулап кету басқа әңгіме. Қандай ойыншық жақсы көреді? Мүмкін өрмекші адам. Машина ма? Жүр, мұнда өтейік. Міне қара, өрмекші адаммен шартыр. О, осыны алайық. Көбінесе қандай нәрселерін айт оған қызық болу керек қой енді. Мына өрмекші адаммен шар таптым. Қара. Бірнеше түрін алып алайық. Өрмекші адамды қатты жақсы көреді. Ол оның ең жақсы досы. Балам мұны көрсе, бірден көңіл-күйі көтеріледі. Білмеймін енді, ауырып жатыр ғой. Сыйлықты көргенде бірден көңіл-күйі көтерілетіндей болуы керек. Мен өзім ода жоқ нәрсені немесе қатты қалайтын ойыншығын сыйлағым келді. Өрмекші адамға қатысты барлық ойыншықты әперіп қойғам. Әрине, мен баламды еркелетем. Ол әр нәрсенің құнын біліп өсуі керек. Шамадан тыс еркелікті тәрбиесіздік деп ойлаймын. Қара, мынандай мультик бар екен. Негізі ол қандай мультфильмдерді ұнатады? Мультфильмдерді аса көп көрмейді. Давай что-нибудь туда. Өрмекші адам ең жақын досым деп айтады. Солай ма? Мұнда тағы мынандай. Осыны алғанымыз дұрыс сияқты. Өйткені ол атысып ойнағанды өте жақсы көреді. Ересек сәбие ойыншықты көре салып бірден күшті деп қызығып кетті. Мұндай тапаншамен ойнау оған ертерек деп ойламайсың ба? Жоқ, ол мұндай тапаншаны қатты жақсы көреді. Білмеймін енді. Асаның таңдағаны сол Калашников болды. Демек баласы үшін керемет сыйлық болады деп ойлайды. Өз баласын өзі жақсы біледі ғой. Біздің таңдағанымыздың бәрі балаға қуаныш сыйлайды. Көзіме шар сыйласа қатты қуанам. Біз бүгін отбасымызбен боулингке бардық. Екі командаға бөлінейік. Меруетті менің командама қосып, мен балаларымды Гүлбазардың командасына қосып, екі команда болып ойнадық. Сырттай қарап мәз болдым. Әкелік мейірімін көрсетіп атқандай көрінді маған жалыным. Балаларым мен Меруеттің қарым-қатынасы да уже қалыптасып үйреніп қалды. Ура! Мүшеліне! Сіздерге балалар шар тапсырыс бердім. Супер сюрприз болды. Әрқайсымыз 3 шардан алып, тілектерімізді жазайық. Сол міндетті түрде орындалады, Алматыда үйіміз болса дедім. Велосипед, электронный самокат алғым келеді. 1, 2, 3. Бақытты отбасы екенімді сезініп. Бүгін бәріміз балық аулауға шықтық. Бүгін мен көлге келдім. Настроением мынандай. Балық аулаған өте жақсы, керемет. Жігіттер, сіздер балық аулап бізге ұсынаяқта құлшар. Дастархан жайып сіздерге. Деп алысқа терең жағына лақтырып қойыңдар. Мынаны бүйтіп қайтарып қойсын, мынау ашылып кетпеу үшін. Мері, істей ғой.
Маған папам балық аулауды үйретті. Балықты менің қармағыма дедім. Алтын балық келші дедім. Балық аулап отырып, бутерброд жейсің, иә? Апарып бересің бе? Мынаны бүйтіп ашасың, мынаны ашасың. Міне, сіздерге бутерброд. О, міне бізге бутерброд алып келді. Қармақтарыңа қарап қойыңдар, балық сүйреп кетпесін. Біз балық аулап жатсақ, олар біздің көңілімізді аулап жатыр. Сол жақсы қызық болды. Мына кукурузбен балыққа тамақ беріңдер. Жарқын, қалай ұнап жатыр ма? Балық бар ма екен? Мен самаурынға от салып келейін, сендер балықтарын ұстай беріңдер. Қыздар, дастархан жасап болсаңдар, бізбен бірге балық ұстаңдар. Жүріңдер, көлдің жағасына қалай балық ұстайтынын көрсетейік. Жүр, Мербет. Саған да үйретейін, жүр көрсетейін дегенде қуанып қалдым, мәз болып. О, Гүлбазар саған қызық емес пе, мынаны лақтырып көресің ба үйде? Көрейік. Сен мына жаққа тұр, жарқын. Басыңа тиіп кетпесін. Мынаны бүйтіп қосып ұстап ал сен. Мына жақтың. Мына жақта да ұста, аха. Мынаны бүйтіп лақтырғанда мына қолын жіберіп қой. Ой болған шығар, қолынан ұстап көріп, белінен ұстақсы келген шығар, оқытушым үйретіп жатқан кезде тез үйреніп алайын деп, менің ойым бәрі қармақта болды. 1, 2, 3. Ой! Ай, сенің балықшы шықпайды екен. Балықшы шықпайды мен. Жаңа мамамнан балықшы шықпайды екен. Доча, привет. Как дела? Қызым менің. Үмітбек. Амалия. Капуэрадан бүгін біз тосын сый жасадық. Мүлде білген жоқ, спортпен айналысатынымызды. Парамен жасаған кезде Амалиядан қызғаныш болды. Просто я чужим людям всегда иногда не доверяю. Почему? Не нравится. Не нравится? Не понравился? Нет, я боюсь за тебя. Вот вдруг что-то со собой сделай. Мне с Жансиль комфортно находиться, она очень активная, дружелюбная девочка. Мирімді қыз екен, анасы сияқты. Недоверие почти отпало. Он очень хороший человек, доверять ему можно, проверенному мной. И я не против, если он будет папой. Өзімен өзі бір мемлекет болып жүрді өзі. Әңгімелескенде жоқпыз, внимание болған жоқ. Из-за Алёши я забыл. На него уделить внимание. Алёша полностью внимание отбирает. Отбасын біріктіретін әке көрген жоқпын. Бүгін пирожки жасаймыз. Тошку сейчас она неге талып жетеді на пирожки. Тоже пирожкиға да. Бүгін үйде пирожки пісіреміз деп. Өзінің айтқаны бойынша істедім, себебі мен байқадым, оның тек қана соның айтуымен жасалу керек екенін үйде. Ана картошкаға сіңдіріп, жақсы болып тұрған араластырып, соль попробуй. Если соль не нормально, соль добавь. Енді Үмітбектің анасына келетін болсақ, кішкене болса да танып біле алдым деп ойлаймын. Ұнаған жағы енді пысық екен, бірақ көбіне араласып жүреді екен. Сен қолыңды ойладың, мынандай біреуін алып, бүйтесің. Қолдесің, қолмен. Бұйырып сөйлеп жүрді маған. Ананы істе, мынаны істе деп. Ол кішкене маған ұнаған жоқ. Ой, жұмыс топ орындамаған. Она не сделала домашнее задание. Я всегда делаю. Мне
Известно, орында. Он кидает. Все что? Да. Кидок секрет звонит. А ты сделал ужас? А дети так надо кидать, он да сайын болды. Кеттік. Молодец. Жанселмен екеуін араласын қарсам, анау баяғыда уж балалығын қойған, сөйлеген сөздері бәрі сондай грамотный. Жансел ерке мінезін көрсетеді, ал Амаля, наоборот, бірдеме істеп жатсам көмектескісі кеп, просто нужный болғысы кеп тұрады. Это здорово в таком возрасте. Ана біздің көршіміздің иә. Мынақты картошка. Сухой көрсін, да? Міне. Ана помидорлар. О, привет, красный братик. Амаль деген менімен дос болмайды деп ойладым, бірақ ол менің дос болады екен. Ол көңілді қыз, көңілді жан. Секретка. Давай. Это батут деревенский. Такого барьера у нас нету. Мы похожи очень сильно. Оба любим очень играть, любим резвиться. Мен осындай мастер-класстарды қолдаймын. Балалар рецептін қалай жасау керек екенін бәрін жаттап алмайды, бірақ просто даже мысалы сүт, қант, он как бы уже различать учатся. Қолмен жасауға бола ма? Да, конечно, можно. Менің баламның жасына әлі ертерек. Мысалы, Ахатқа печенье дайындаймыз деп айтсаң, ол осының бәрінен қандай нәтиже шығатынын біледі. Ал алаңға бәрібір. Ол тек қасықпен ойнап отырды. Какая разница бала нешеде? Оған бәрі қызық, мүлдем. Ана жерде не тұр, қалай тұр, қандай размер, дәмін көрсе ғой деген сияқты. Баланың развитиясына қол ұшын тигізу керек сияқты үлкен адам. Тесто болады. Крутить. Крутить, Давай, ладно. давай, крути, давай. Бірге дайындай бастадық. Біздің бір отбасы екендігімізді сезіне алмадым. Что у вас получается? Не знаю, может, как-то жизнь. Білмеймін, әлі қамыр дайын ба, дайын емес пе. Получилось! Бупе тоже делает. Көрдің ба? Оны осы процесске қызықтыруға тырыстым. Түсіндіріп, бірге жасауға тырыстым. Бірақ әлі ерте. Нельзя, порежешься. Ладно, аккуратно. Это что? Сердечко. Сердечко. Молодец. Ура! Готово. Пойдем, Ахат, смотри. Пойдем. В целом, мне очень понравился мастер-класс. Ага, печеньки надо вытаскивать. Қолым күйіп қалды ма? Барлығын өзі істегісі келеді. Неліктен мен оған, как бы не запрещаю, да? Потому что ол сөйтіп үйренеді. Жарайды, өзің істе, дұрыс деп тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Сейчас я тебе дам, сейчас. Давай. Да. Ай, давай, на, вот это возьми пока. Молодец, печеньки сам сделал. Вкуснее. Сложим в пакетик и заберем с собой домой. Как раз дома печенек нету. Печеньки если закончишь, дома будем кушать, да, балам? Нельзя так, Ахат, так нельзя. Менің балам емес деп айтқым келді. Ахат скандал шығарды. Айғай шу, жылап. Кейде мысалы Ахат жерде жатып алады, деп айғайлайды мысалы, да. Мен күтемін просто. Қашан өзі тұрады. И все. Мұның бәрі балаға жеткілікті көңіл бөлмегендіктің кесірі. Ол балаға аз көңіл бөледі. Бала күтушіге қатты сеніп алған. Сосын өз шаруаларымен айналысып жүре береді. Ол өзіне назар аудартқысы келеді. Бұл перизаттан кеткен қателік. Махаббат первого.
бір екі үш. Ой. Ай, сенің балықшы шықпайды екен. Балықшы шықпайды мен. Жаңа мамамнан балықшы шықпайды екен. Былай ма? Дұрыс па? Мен шығады. Мынаны бүйтіп ашамыз мына жерін. Қай жерін? Әйтпесе мынаны ашпасаң, лақтырмай сорғымай қалады мынаны. Жіберген кезде қолыңызды жіберіп қойыңыз. О, міне керемет. Гүлбазар бірге шығып жатыр. Әрине көңіл күйіміз жақсы болады. Ер азамат ретінде намысымызға тырысып, осылай істайды деген сияқты көрсеткіміз келді. Үш қармақ алып келдік қой. Енді үш қармақпен бірігіп, екі адамнан бірігіп балық ұстайық. Мерей мен Гүлбазар екеуің бірге боласыңдар ғой деймін, Иә, Мерей басқа балаларға қарағанда маған өзіме тартымды. Иә, Гүлбазар Мерейдің көңілін тапты деп ойлаймын. Өйткені екеуі де көңілді болды. Мерует, сен Жарқын екеуің бірге болыңдар. Жарқын, сен Меруетке үйрет, қалай тастап, қалай лақтыратын. Ұнады, Меруетпен бірге болғым. Жарқын балықтап жатты, соған көмектестім. 1, 2, 3. Алысқа кеттім. Бізге түседі осы. Маған өйстіп бәріміз шыққан ұнайды. Бәрінен папам кіші. Балықтан қандай тамақ жасаймыз? Қуырамыз ба, қандай тамақ жасаймыз? Балықты уқа жасайық. Уқа жеңіл тамақ, жақсы сорпа, балықтың сорпасы. Сіз жасап білесіз ба? Көмектесем сізге? Мен білмеймін ол. Таңғалғам жоқ оны. Әйелдер оны уқа дайындағанды ұнатпайды кейбір әйелдер. Әйел адам енді барлығын біле беру міндетті емес қой. О, Мерует бірдеңке ұстаған сияқты өзі тартып келе жатыр. Бірдеңке шығып келе жатыр. Жина, тез. Көтір, бүйтіп екет жина енді. Енді көтір. Міне! Ой! Балық па не мынау? Жаздың күні жоғалтқан нәскиім тауып алдым. Қармағымызға нәски түсті, балықтың орнына нәски ұстап алдық деп бір қызықтап күлдік. Нәски мынандай болды. Біреу шоуға жатқанда жоғалтып алған сияқты ғой. Балық біздің қармағымызға түс. Біз ұтуымыз керек. Кәнеки балық. Тасқын тартып жатыр ма? Ой, түсіп кетті. Сырғанап кеттің ба, байқасыңшы. Нағыз джентльмен екен. Көңілім жуып қалды. Сендер балық ұстаңдар, кім бірінші балық ұстайды екен? Иә, Гүлбазар екеуміз кішкене мына жақта жүріп қайтамыз, мақұл ма? Асан онына жақсы көңіл күймен келе жатты. Баласын көріп қуанқысы келген шығар енді. Алина машинада қалды. Себебі бұрынғы әйеліме ыңғайсыздық тудырғым келмеді. Енді бәрібір бұрынғы болса да қызыммен кеп тұрғанға қуана қояды деп мен ойламаймын. Мүмкін бұрынғы әйелімен сезімдері суып үлгермей оған қиянат жасағысы келмеген шығар. Оған бұрынғы әйелімен кездесу не үшін қажет? Алло. Үйдесің бе? Шығаласың ба? Үйдің жанында тұрмын. А? Я не зашел к ней домой, потому что родители у нее дома были. Я не готов с ними общаться, мне стыдно перед ними. За то, что так получилось с их дочкой, что мы разошлись. Привет, как дела? Что, Хафиз что делает? Я могу увидеть Хафиза? Нет, он болеет. Я хотя бы на 5 минут. Нет, он спит, проснулся недавно. А у него что? У него слабость, просто у него температура 39. Хафиз заболел ветрянкой. А ночью как спал? Он не спал всю ночь. А что, на 5 минут нельзя разговаривать? Как вылечится, сразу можно взять, но сейчас пока нет. Әрине, баламды көргім келді, бірақ ол кезде көңілім түспеді, себебі оның денсаулығына алаңдаймын. Мой бывший муж очень хороший отец, всегда приезжает, общается с ним. Мы не конфликтуем, ничего, у нас общий ребенок получается, нам нужно общаться, дружить. Я
Я не вела встречу, потому что ребенок болеет. А он увидит, и он начнет плакать, я хочу с тобой, забери меня. Онда сыйлықтарды берерсің, жарай ма? Тез сауығып кетсін. Жазылған соң маған хабарлас. Оны алып кетемін. Жарай ма? Асан очень часто забирает ребенка Хафиза. В неделю может 3-4 раза забирать. Посмотришь, еще по видеосвязи я позвоню. Нормально будет, то хорошо. Все хорошо. Пускай выздоравливает, поцелует меня его, хорошо? Меня совсем не расстраивают их отношения. Сидела в машине и наблюдала, все прошло хорошо. Вручила ей вот это все в руки, и они разошлись. Спокойно, нормально. Балама келіп, сыйлығын табыстағаныма өте қуаныштымын. Әрине, оны көре алмағаныма кішкене көңіл күйім түсіп кетті. Мен би билеген жақсы көрем. Қазір біз би мастер-классына барамыз. Биге қалай қарайсың? Икемім бар ма екен әлі? Жүр, көрейік қаншалықты у нас получится. Ол мені би сабағына шақырғанда кішкене таңғалып қалдым. Парные танцы люблю. Және арманым бар. Жолдасым болашақ. Екеуміз бірге билесе екен деген. Біз Ержан екеуміз бачата билеуге барды. Всем добрый вечер, меня зовут Ильяр. Вы попали в группу бачаты. Это парная тренировка, парные танцы. Там, где вы можете раскрепоститься, быть самим собой, научиться буквально пару движений, которые на самом деле не такие сложные. В дальнейшем может и образоваться какая-то пара, вот, потому что эти танцы, как бачата, они сближают друг друга не только в плане танца, но и еще и, может быть, по жизни. Рад вас приветствовать, давайте начнем. Шаг, подставка, шаг, точка. И шаг, подставка, шаг, точка. Билемегеніме көп уақыт болған. Қимылдарды қайта еске түсірген ұнады. Бұрын бала кезімде айналысқанмын. Кішкене ағаш сияқты денем қатып қалыпты. Да, обратно. Раз, два, три, четыре. Не отпускаешь руку. 5, 6, 7, 8. Наклон на 2 счета и обратно возвращаешь. Оп, 2, 3, 4. Дальше танцуешь бейзик. Әрине, қызды ұстаған әрдайым тамаша сезім ғой. Биге икемі бар екен. Бұрын айналысқаны көрініп тұр. Мен сондай расслабилась. Өзімді жақсы сезіндім. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Бір-бірімізді музыканы сезінген өте қатты ұнады. Аса қиын би емес, дегенмен ол серіктесіңді жақынырақ тануға көмектеседі. Менің ойымша, бидегі серіктестерде көп жағдайда махаббат хикаясы пайда болады. Өйткені қозғалыс, көзқарас, музыка бәрі жұптың пайда болуына әсерін тигізеді. Ержан мен бачата билеген уақытта мен қандай күшті жерде жүрміз, бачата, би. Сол ойлардың ішінде Ержан болған жоқ. Бас, сколько высоко, аргана, ортаңғысы. Вот это, да? Ол менің санатым БЦ екен білмейді ғой. Бір түк білмейтін адам секілді түр таныттым. Газ берме, просто ана ортаңғысын бар. Берме, газ берме. Істемейді ғой мынау кабриолет. А я сяду в кабриолет. Если бы делал. Ё-моё, каскад. Ано істемейді ғой. Яның бар. Бұлдай ма? Ой, бұлдай. Ручной ғой. Ручной. Опа. Қолмен аштым, жаптым. Маған сондай күлкілі болды.
Она меня с ума свела. Она покой и волю забрала. И почему так сладостно от боли? Позабыл я все пути, потерял. Ой, bismillah rahman rahim. Не болды? Бензин өтіп кетті ма, не болды? Ой, ты мне на эту машине не убьешь, интересно, а? Көлігі сондай қызық. Айнасын айтпай қояйын. Күлкіден өле жаздадым. Сау тамтығы қалмаған көлікті қалай айдап жүр? Түсінсем бермесін. Біздің кабролет бұзылып қалды. Нақтырақ Геленваген. Самал екеуміз ары қарай таудан тыныш жерге барып семейный жағын айттық. Я честно саған өтірік айтпаймын да, мен қазір дайын емес. Сенікі жұмысы жоқ, условиясы жоқ. Сен келдің ғой, мен жұмысқа шығамын, сен үйде отырсаң жұмысқа. Біраз көрмейміз ama жақсы болғанымыз бар ғой. Ол шынайы болды, мен де шынайы болдым. Біз бір-бірімізбен қалай бар, солай сөйлестік. Мен сенікі үйде тұрмаймын, потому что условия жоқ. Стиральный машинка жоқ, кровать жоқ, ештеңе де жоқ. Кровать болады ғой, кроватты ала саламыз ғой. Қашан? Кредитке түгел үйдің затын ала саламыз. Далада туалет үші, далеко алыс. Маған ашып айтты да, ешқандай удобство жоқ тұруға. Ертең болашақта немен жан бағамыз. Ауылда бәрі сөйтіп тұрып жатыр ғой. Ну при чем тут весь аул? Что тебя как аул делать, так и біз екеуміз істейміз ба? Өзің ойлашы. Ну что ты не понимаешь, что ты в болоте? Ты что, дурак, что ли, блин? Шындық болды Самалдың айтқандары. Бірте-бірте болады, жасалады. Ауыл ғой, ауыл түзеледі. Айтшы осының бәрі не үшін керек маған? Мен жайлылықты жақсы көрем. Мұндайды ұнатпаймын мен. Проблема. Потом смотри, твоя сестра, например, сестра, сен жассың, мен жассың. Например, біз екеуміз қаламыз, я? Балар, например, мектепке қайда біз екеуміз қаламыз. Біз сен айтасың, сестра, сен ана сыртқа шық, біз қазір махаббатпен түсіндің ғой сен это? Ну, каждый раз что-то у нее разрешение будешь спрашивать каждый раз, сен айтасың, ой, сестра, бар, шық, қазір біз каждый раз болмайды ғой. Ладно, бред. Үлкен кісіге, я? Үлкен кісіге айтпайсың ғой? Или дұрыс емес? Дұрыс. Келістім. Көріп тұр, көзбен көріп тұр, мен жағдайымды көріп тұр. Ты не хочешь начать новую жизнь? Или вот здесь ауылда қаласың, я? Ауылда жоқ, қаладан өмірі дұрыс қой, жақсы. Я не говорю именно қалада. Мен возле қала же тоже есть, там, например, Каскеле бар. Сен жақсы адамсың, тап-таза, не испорчен. Әңгімелерге қарамастан, екі баламды алып, қалаға бауыр қойып болған. Үлкен кісі бар. Ол кісіні апарғым қиын ғой еді. Ол кісіні қайыққа сүйреймін деген ой болды. Басыңызда пана жоқ. Сала берейін ба? Қалай тұрды солай? Ас үйін сенбейтін сияқты, менің минустарымды іздеп отырған сияқты болды. Ананы дұрыс қоймадың, пештің ішіне дұрыс салмадың деп. Піспей қалған ба? Просто үйде тамақ істейсің бе десем, жоқ. Басымнан мамам пысырады, мен жұмыспен жүрем дейді. Сол мамасына сеніп кеткен ғой деймін. Красивый получились. Егер ол ас үйге кіргізбей өзі жасай беретін болса, келіннің керегі жоқ деп ойлаймын. Если с вами случилось дерьмо, избавьтесь от него и двигайтесь дальше. Не тыңдап отырсың? Видео көріп отырмын. Гранд Кардон деген
естідің ба? Жоқ, ол кім? Бизнес тренер деп айтуға болады. Кітап жазған, қалай баюға, бай болу. Тренинг өткізеді ма сонда? Тренинг өткізеді, семинар өткізеді, иә. Аха. Ол маған аудио тыңдатты. Онша түсінген жоқпын, шыны керек. Өзі былай миллионер, аудио книгасы бар, видео соны тыңдаймын. Ол шынымен орындала ма екен? Былай орындалып жатыр, иә. Ақшаны ойлаған кезде ақша келеді. Енді ақша ойласаң өзі келеді дегенге мен ондай сене бермеймін өзім. Мечта мечтой, но действовать надо дейді ғой, по-любому. Жоқ, енді ол орындалса жақсы ғой. Мақсат қойып, соны ойласаң, ол орындалады. Оған мен сенем. Тек ойлай берсең деп. Ол ақша бостан-босқа келіп түсе бермейді ғой бәрібірде. Я обязательно жұмыс істеу керек, под лежачий камень вода не бежит деп. Бірақ дополнение ақшаны ойлау керек. Сонда жұмысын дұрыс болады, ақшаны, например, вовремя береді. Мне нормально все, просто линия осталась, эту линию надо просто убрать. Үмітбектің көйлегін утектеп болғаннан кейін ол келді да қайтадан утектеп бастады. Мен байқап отырдым, что ол линия жасап жатыр, оны потом тяжело түзетуге ұнамады ол жағы. Қырын шығарып жібердің ба? Кигеннен кейін ол бәрібірде жазылып кетеді. Енді оның бәрі мелочь деп ойлаймын. Ол өзінің әрекетін мелочный дейді ғой, сондай несін көрсетті маған. Теспе. Көрсеткен дұрыс та, нежели айту. Өзде енді үстінен басып өтектеді ғой, мен оны до конца кетті деп айта алмаймын. Тек маған көрсеткісі келді деп ойлаймын. Өтекте алмайсың деген сияқты. Вот до сих пор осталась линия, если честно. Жанцель, сейчас он опоздает, в школу. Амал кетіп қалса, мен әкеме көлін киім түседі. Әйтпесе менде анам ғана, сестренкам жоқ. Саған мектеп ұнады ма? Мне понравилась школа, красивые цветы растут, большая школа, просторная, есть двор огромный. И мне понравилась эта школа, я бы училась бы здесь. Мне нравится, что тебе нравится школа. Я была бы рада учиться в Жанцель. И здесь просторный дом, вот природа, не город. Город везде суета, машины, а здесь тихо, спокойно. Асанға кішігірім тосын сыйым болды. Ол баласын көре алмағанына кішкене жабырқаулы болды. Здравствуйте. Проходите, присаживайтесь. Біз бір жерге бардық. Тіпті аты қалай аталатынын білмеймін. Мұндай нәрселерден шынымды айтсам алыстаумын. Меня зовут Диана. Сегодня я буду вам показывать мастер-класс по гончарному ремеслу. Мен өнерді, шығармашылықты жақсы көремін, сондықтан оның мен қызығатын салаға құштарлығы оянғанын қалаймын. Вас как зовут? Алина. Меня зовут Асан. Очень приятно. Ол келіп алып, бұл не балет аға, мен не істеймін, мұнда мен не жоғалтым деген кейіппен отырды. Сегодня будем с вами делать изделия для влюбленных. Первые наши действия. Мы должны с вами хорошо промять глину. Такими движениями проминаем. Вот сделали шарик. Ищем центровку вот так. Делаем замочек. Вот. И ваши руки упираются в круг. Прям вот так вот хорошо ставите. В гончарном деле очень важно ваше внимание. То есть одно неверное движение, и изделие может сломаться. Ол түсіндіріп жатқанда маған мүлдем түсініксіз болды. Мен қарап отырдым да, не істеп жатқанын түк ұқпадым. Сондай нәзік жұмыс болғандықтан оған барынша көңіл аудару қажет. Теперь остановим, посмотрим, какая получается форма. О, прикольно, ты тоже можешь, да? Да. Идеальное такое сердце получается. Өзім үшін
Америка ашқандай болдым. Осындай дүниелерде жасауға болатынын көрдім. Вас оставляю. Теперь вы будете делать вдвоем. Проверим. Жапқышың дәл саған арналған үлкен екен. Біз де осындай құмыра жасаймыз ба, әлде қалай ойлайсың? Алдымен құмырадан бастайық, кейін байқаймыз ғой. Жарайды. Шынымды айтсам, бала кездегі сияқты пластилин деп ойладым. Мен сазбен бірінші рет жұмыс жасаймын. Оның қалай жасалатынын да мұқият бақыламадым. Сондықтан да сенімен бірге үйреніп, жасап көрейін деп шештім. Бізде не шығатыны маған қызық болып тұр. Тұра тұр. Жоқ, тоқтамай. Қозғалта бер. Кезекпен істейміз ба, әлде бірге ме? Жоқ, кезекпен. Вообще хотелось бы, чтобы изначально мы всю работу делали вместе. Ну, хотеть не вредно, конечно, тоже. Давай, газуй. Қалжыңдап айттым, егер ода дұрыс шықпай жатса, көңіл күйі түспесін дегенім ғой. Сен істеп көрші. Дұрыс шығып жатыр ма? Бізде үзіліп кетті. Дөңгелектеу керек шығар. Жоқ, осылай қалдыра берші. Көп еңбектену керек екен. Міне бұлай. Бір қолмен ұстап тұрасың да, сосын бұлай. Жоқ, олай емес. Бұлай ұста да бас. Күшін көп қой сенің. Бір қолыңмен ұстасаңшы. Тоқта, енді бұлай. Тұра тұр, өзім білем. Екеуміз бірге істейікші. Қазір мен дұрыстап жасаймын. Оның өзімшіл екен байқап қалдым. Мен деп өзім бірінші орынға қоя береді екен. Мен өзім істеймін, мен өзім. Оның ойын білгім келді. Екеуміз оңаша шығып сөйлесіп қайттық. Алға қойған қандай жоспарларыңыз бар өзіңіздің? Менде жоспар көп. Осы балаларымды оқытып, ауылда үйіміз бар. Қарашаңырақ әке-шешемізден қалған. О да жаңадан тұрғызған үлкен үй. О да бітпей тұрып, біраз азын-аулақ бітіретін шаруалар бар онда. Сол ауылдан бір мал шаруашылығын ашсам, Алла бұйырса, өзіңіз секілді бір дұрыстау адамды іздеп бас қоссам деп жүрмін. Жақсы бір адам кездесіп жатса, ауылға баратын, ауылға көшіп кетесіз ба қайтадан? Иә. Сразу айттым, жоқ, бармаймын, ауылда тұра алмаймын дедім. Көзім елестете алмаймын, ауылда тұра алатыныма. Қорқыныш бар. Неден қорқасың? Ол кісілердің енді аналары келіп қалып. Білмеймін, ол жағын жауап бере алмаймын. Қанша айтқанмен олар жүрегін бауырап, өзіме бауыр басып қалғаннан кейін, 5 жылдан кейін ба, 10 жылдан кейін ба, келем деген ана келеді, емделіп. Сіздің де көңіліңізде әлі бар шығар. Оны жүріп әлі көру керек. 5 жыл жүру керек пе, 10 жыл жүру керек пе сен? Жаңды жүзінде де, бұлай қысында да ол бізде бөтен сырт адам болып кетті. Мен ол сөздеріне нақты сене алмаймын. Мен бұрынғы кеткен әйелімді есіме де алғым келмейді, оған жауап та бергім келмейді. Қорқыныш енді. Ол қанша жыл өтсе де келем деген ана келеді ғой. Сіз екеуміздің мінезімізді әлі білмейміз. Балдар үшін ұрсып қалуымыз мүмкін. Сіз Меруге қатты бір сөз айтып қояма деп, мен де біреусіне ұрсып жіберіп, сіз соған ренжіп қалып, сол кезде қалай боласыз? Әр ана өзін баласын жақтайды ғой. Қорғаштағысы келеді. Дұрыс болса да, дұрыс болмаса да мен қызымды күн дұрыс деймін. Өйткені анамын, мен қызымды көңілін қалдырғым келмейді. Сондай қорқыныш үрейді жеңу үшін отбасы болып, сол қадамға бару керек шығар. Көршінің балалармен де, мысалы, ренжісіп, төбелесіп қалатын балалар. Енді ол көршінің балдары. Көршінің балдарымен теңестіріп кетті мен қызымды. Көршінің балдары ол бөлек. Сол жері маған ұнамай қалды. Мен жоқ кезде өзінің қызын жақтап, мен балаларым сырттатып жереді дегенде ойда келді. 10 жыл өзіммен өмір сүріп үйреніп қалған адаммын бір жағынан. 3 баланы енді өзіме бауырауға тырысам, бірақ бауырай алам ба, шыдамай кетем ба деп та ондай қорқынышым да бар, иә. Қызымды мен тәрбиелеп отырған жоқпын. Мамам көмектесіп отыр өзі. Өзім не істегім келеді, қайда барғым келеді, білгенімді істеп жүре беремін. 3 баланың жұмыстарымен жүріп қап, шынымен мен 10 жыл өзім жүріп қалған адамын.
Мен бетімді ешкім қайтармаған, маған енді білмеймін, уақыт керек деп ойлаймын. Әйелдің бостандығы дегенді мен мүлде түсінбеймін. Бұл түрмеге түсіп жатқан жоқ, мысалы, бір қамауға түсіп, оны біреу заставить етіп тамақ жасап жатқан жоқ. Ақылдасам, анаммен не болса да совет беретін, бәрін шешетін анам. Енді burada анам не дейді екен, менен жақсы біледі ғой мені, мен қандай адам екенімді. Мен ондайға шыдайын ба? Кешегі сөзінде мен әжемді де тыңдамаймын, анамды да тыңдамаймын деп еді. Бүгін анаммен ақылдасам деп тұр. Сенімсіз сияқты бір отбасылы болып кетуімізге. Білмеймін, екі ойлы болып жүрмін. Бір-біріміз мінезіміз келісіп кете ма, келіспей ма? Айта алмаймын, әлі уақыт керек. И получается, ты одел, раз, два, три, и начинаешь сначала. Раз, два, три, четыре. Связал связку, получается. Нужно посмотреть ей в глаза и одеть и вернуть обратно. Давай. Тренер бізге бір-біріміздің көзімізге қараңдар деп сөйтіп айтты. Сондай бір напряженияда жүрдік та. В голове мысли были на счете, на нот, так что я просто на автомате пытался произвести это движение. Медленно, пусть это будет 8, 4, неважно, да? Нужно сделать так, чтобы мы влюбились друг в друга. Как будто мен бір, не знаю, бір ведьма сияқтымын, соны бір жаулап ап, соның үйіне кіріп ап. Білмеймін енді. Бачата мастер-класс өткеннен кейін біз более-менее как-то уже свободнее начали разговаривать. Взяли за руки, смотрели друг другу в глаза. То есть, может, некоторые черты лица по-другому посмотрела. Ситуация помогла немножко разглядеть человека. Я сейчас немножко вам добавлю движение. Значит так, раз, два, три, 4. Вниз, наверх, возвращаешь, 2, 3, 4 и одеваешь шарфик и начинаешь сначала. Ержан екеуміз билеген уақытта Ержан қолымды қатты ұстап алды да. Мастер-класс біткенше қолым қатты ауып кетті расында да. Мен ойлаймын, ол переживал, что вдруг у него сейчас не получится, что он как-то выглядит неуклюже. Я человек такой раскрепощенный, ондай билерді билеп көргем уже. Соңында бізге тренер айтты, мүмкін қызды көтеріп аласың деді. Мен ойлаймын, ол ойлады, көтер алмаймын мен мына қызды, көтер алмаймын, қазір көтерем деп құлап жатып, мынаның астындағы ұят позор болып. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of 1,000 spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Бір-бірімізге жақындап, көздерімізге қарадық. Менде мұндай жағдайдың болмағанына біраз болған. Бір-бірімізді сезіндік. Арамызда кішкене ұшқын жүріп өткен шығар. Қасымда ірі денелі ер адам болғанын қалаймын. Ал Ержан енді сондай кішкене арықтау болып келеді. Мен ойымша оған миниатюрный қыз керек сияқты. Бізден жап-жақсы тандем шықты. Ой, айқалап жатыр әне, балық ұсталдық дейді, иә. Балық ұстағанда біз былай қондық. Ура! Кім ұстады балық? Жарқын ұстапты ғой. Мен ғана бүгін бақытты болдым балық ұстап. Жарқын сазан балық аулады. Менен басқа ешкім ұстай алған жоқ. Негізі өзім супер балықшымын. Балық ұстапты, анан қара. Нере сен ұстадың ба? Нере ұстаған ғой деймін.
балықтың мынандай. Енді точно уха жасап береді, уже алдым деп ойладым. Таза алу керек. Балықты мұнда алып келсеңдер. Мына қабығын аршимыз бірінші балықтың. Картошка, пияз арши беріңіз сіз. Гүлбаздардың өзінің көңіл бөлгісі келмеді ма, или үйренгісі келмеді ма, мен өзім жасауға тура келді. Жоқ, көмектескім келген жоқ, өткені маған ұнаған жоқ, ол түтіндері, иісін. Гүлбазар, тарелка алып келесің ба? Меруерді апара жатыр. Сен өзің салып алмасаң, Меруерт күйіп қалар. Қазір, Пысық болды. Дәмін тұзын көріп, тарелкаға салып бересің ба? Балықты қуырып, сосын барып суды қоямыз деп жүрсем, бұл мүнті суға балық қайнайды екен ғой. Ал, ас болсын қыздар. Меруерт қандай, дәмді болсын? Ухамен дәмді. Папам супер аспаз. Менің папамнан енді уханы қалай пісіру екенін үйрену керек. Бұл күн ерекше болды. Не істеп жатырсың? Тегістеу керек қой енді. Бізден не шыққанын көрейік енді. Я за результат не переживала. Был важен сам момент. Қалай кішірейтеміз? Сындырдың ғой. Ол қылжақтап ойнай бастады. Вот, давай, ее сделаем, знаешь, как называется, на голову бандамку одеваешь? Шынымды айтсам, жүйкем жұқарып кетті. Жасап жатыр, ол құлап жатыр. Қанша байыппен қарайын десем де болмады. Қатты баспасаңшы енді. Түсіндім. Жоқ, Асан, неге бұлай жасап жатырсың? Если честно, эта глина мне уже вот здесь стоит, если честно. Көрдің бе, екеуміз жасау керек екенбіз. Бәрін сен құртқансың. Мен емес, сен ғой құртқан. Бізге ұйымшылдық жетіспеді. Махаббатпен кіріспегенімізді сазда сезіп қойған секілді. Холодным по отношению к ней, да. Байқап көрейікші. Мои руки держи. Так, давай будем поднимать. Өзімді қауіпсіз, бейне бір кішкентай қыз сияқты сезіндім. Сондай бір жылы сезім болды. Қане. Осылай жасайықшы. Мен ұстап тұрам, ал сен осылай істе. Романтикаға толы сәт болды. По максимально. И он стоит, да? Да? По центровке стоит. Сәттіліктің құпиясы біріншіден біз бір мақсатты көздеп, бірге жасап жатқанымызда болар. Бір саусағымызды мында қойып, жайлап жоғарға көтереміз. Жай құмыраны алып, құрастырып шыға салған болмайды. Бәрін сезіну керек екен. Төменгі жағын жұқағылайық. Өшіреміз, енді жіппен кесеміз. Иә. Алғашқысында да бірге жасауымыз керек еді. Жігіт дұрыс шешім қабылдамайды. Мен өзім жасайым деп қоймаған еді ғой. Енді дұрыс шықтау деймін. Қараш. Ура! Біз жүрек жасадық. Бұл сүт құйғыш болады. Ой, мәңгілік махаббат болсын. Бұл екеуміз бірге күш салған ортақ еңбегіміз болады. Если вы исполняете какую-то работу вместе, да, вы сближаетесь в этот момент. Думаю, ему понравился мой сюрприз. Маған оның тосын сыйы тек дайын құмыраны көрген кезде ғана ұнады. Біздің шеберлік сағатымыз керемет аяқталды. Бұл сөзді тоқтатқым келмейді.